Assalamu alaikum kadırmende tövbe takvirlerimin tövbe canaşırlarım. Mine Taldoran kalasında Alişer bağırımızdan tövbetlerini çürüp ketuge jön görüp oturmuz. Mine aldarımızda kaytmaz degen tövbet. Körüp turgandarıñızda 50 kilogram kaytpastıñ uyalası. No, çempion Yuko final çempionatında Arlan'ın uyalası. Ayu çempion Yuko sonun tikeley balası. No, kaskelendik gen ağamızdıñ razvedeniyası. Al bağırım. Атың сенің Бекболат деген аттасы. Өз Бекболат деген кісілер нұқыл мықты төбеттер асырайды дейді. Көріп отқан көрермендермен қауышсаң өзің. Ассаламу алейкум. Төбет жанашырлары мен төбет бапкерлері. Бекболат аға сіздердің осылай келіп отырғандарыңыз үшін рахмет. Арнайы. Мынау айта кетсек, жаңа қайтмаз деген итіміз осы питомниктің атын осы итке бола қойғанбыз. Бұл айта кетсек, үстінен қайтмаз. Ген ағамыздың аю деген төбетінің баласы. Иә. Сен бұның әкесі алматылық болған шеше жағы ген ағамыздан шыққан. Шеше жағы ген ағамыздан шыққан. Мынау үлкен ареналарда жоғары көрсетіп жүрген бәрі біледі. Алдағы уақытта қандай тестілік сынаққа қосуды жоспарлап отырсыздар? Алдағы уақытта білмеймін, көреміз, үлкен үміт күтеміз бұл иттен. Әлі оны жоспарлаған жоқпыз. Әлі уақыт бар ма? Әлі уақыт бар. Бұл ит қазір демалыста. Иә, көріп отқандарыңызға құрметті көрермендер, мынау қайтмаз деген төбетіміз өте мықты төбеттердің бірі. Алда уақытта зор үміт күттіреді. Бұның возрасты қанша, холкасы, салмағы қанша? Салмағы 60 килограмм ғой. 61-62 болып тұрады. Жол есептегенде сол 60-қа шығады. Ал несі? Холкасы? Холкасы 80 шығар сол. 80 болады. Жасы қаншада? Жасы міне осы сезонда 5-ке келеді. 5-ке келеді. Иә, осы сезонда. Ашып жібересің ба? Ашып жіберейін. Тоқтат, айтмас. О, клубтар мощный екен. Клубтар бәрі бүтін. Алдағы уақытта саған тек сәттілік. Ал кезек төбетіміз, бұл төбет жайлы өзің қысқаша нұсқа түсіндіріп өтсең. Бұл біздің жас төбеттердің бірі. Аты Тайфун. Салмағы 60 килограмм. 60 келіде ойнайды. Жасы 2-ге келген. Бұл төбеттің қандарында әйгілі Шункар мен Кюр Капланның қанында бар. Батур, Джафарлардың қандары бар бұл төбетте. Иә, бұл Мұрат ағамыздың разведениесі ма? Иә, бұл Мұрат ағамыздың өзіміздің чемпион Алашорда 72-дегі қапланның хозяйыны Мұрат ағаның разведениесі. Иә. Бұл тестілік сынаққа қалай екен? Тексеріп көрдіңдер ма? Тексеріп көрдік. Алдағы уақытта Семейге апарып тағы да тексеруге үмітіміз бар осы төбеттен. Тексереміз деп. Ертеңгі өтетін алтын далаға ма? Иә, алтын далаға барланып тұр сол жерде. Бағын сынайды. Алдағы уақытта сәттілік. Бұның салмағы қанша? Холкасы қанша? Холкасы 80, салмағы 60 келді. 60 келі. Соған. Сол салмақта өнер көрсетеді ма? Иә, сол салмақта өнер көрсетеді. Клубтарына шересің ба? Клубтар целый, иә? Иә, бүтін. Коронкасы қалай екен? Қай жерге ойнайды? Бұл негізі өзі астында жатып концовка бергенін жақсы көреді. Екінші нөмерде жұмыс. Иә, екінші нөмерде жұмыс істейді бұл төбетіңіз. Енді білмеймін, көреміз, дайындыққа байланысты, может, осы жолы қалай өзін көрсетеді екен. Қалай дайындап атсыңдар? Немен дайындап жатсың? Қазір міне 2 сағаттық проулка. Молодой төбеттерді біз қазір қатты қинамаймыз. Күнде ыстық өзі. Терезден 2 сағат проулка істейді, суға түседі. Водный процедура. Иә, суға түсіреміз 2 сағат проулка. Осы дайындықпен? Иә, осы дайындықпен, ақырын жаймен дайындап апарамыз. Алдағы уақытта саған сәттілік, келесі төбет. Рахмет. Бұл мына төбетім 3,5 жасқа келді. Аты есімі Джоник. Өзін жаңағы Алашорда 3-ке дайындап жатырмыз, ақырындап жүргізуді бастадық. Алашорда 3-те 55 келі салмақта өзін бағын сынап көреді. Линиясы қалай? Асты, үсті? Линиясы, бұның линиясы Хатап. Байский ма? Иә, Байский, Бай, Хатап. Солардан шыққан линия. Иә. Қазіргі таңдағы тестілік сынаққа тестілеп көрдіңіздер ма? Қандай екен? Тестілеп көрдік. Жақсы нәтиже көрсетті. Қанша тестілік сынаққа барды? Қандай ареналарда ойнады? Әлі ойнаған жоқ. Бұл ең осының бірінші өз төбеттің бірінші несі, ойыны жаңағы. Бірінші чемпионаты.
Бул сонда рингтин сыртында тестлик сынак өткөзгөн. Я, рингтин сыртында. Калай көрсөттү? Кай жерге ойнойт экен? Бул да жанагы 2-нчи номерде жумуш иштегенди жакшы көрөт төбөт. Өзү сондай төбөт. 2-нчи номерде жумуш иштейт бул. Оң кандай дайындык бересиз? Али убакыт бар. Жүргүзүп жатırmız акырын-акырын. Бир орунда турмасын деп. Жанагы иш курулсун, несин реттеп жатırmız. Витаминдерин берип. Тренировка кезинде кандай витаминдер колдонасыздар? Тренировка кезинде биз жанагы гемобаланс пен витам деген витаминди билет чыгар бәр өзі. Соны салат өзі. Барлык төбөтчүлөрдүн жанагы коронный витаминдери го. Я, чоник деген адем төбө деген, бунун шуу тарыхы калай, кай жерден келди го? Бул төбөттү биз Дәурен агабыздан алабыз. Дәурен аганын Фидомник Ахиллестин атынан чыгат бул төбөт. Дәурен агабыздын. Дайындап. Рахмет. Улата берсин төбөт. Ага. Алма кезек төбөтүнө токтолуп өтсөң, бул кандай төбөт? Аты ким? Бул төбөттүн аты Япончик. Жасы 1 жаз 5 ай. Эсепти Япончик деп коюлган. Билмедим мен сол бир Вахабиттин баласы бар го Япончик деген, соң катышы жок. А, он билмейт экенбиз биз. Биз өзүбүз жанагы төбөт чыкса өзү аты. Аты чыкса сол Япончик болуп чыксын деп ойлогон себеп менен койдук. Бунун жасы канчада? 1 жаз 6 ай. 5 ай 5 6 ай. Возраст, холка. Холкасы сол өзүн 80 деп ойлойм. Веси 57-58 кило бул. Негизиши. Бул да бүйрса осы 20-сында өтөтүн Алтын Дала деген турнирде Семей каласында өзүн багын сынап көрөт. Бул өзүбүздүн эң жаш төбөттөрүнүн бири. Кандай кай калаан төбөтү мен? Шатаспасам, Петропавл Астана каласынын төбөтү мен багын сынайт Изи деген. Өтө мыкты төбөттөрүнүн бири. Холкасын мынау сынаш бересин көрсөтчү. Тистер жакшы орналашкан экен. Тистер жакшы орналашкан экен, ага. Каны тестлик сынак калай болот? Тестлик сынак өтө тамаша өзүн көрсөттү. Бойду тез бүтүрөт. Неге? Кабилети. Билмейм, может, укусу катты ма экен? Ал билмейм, бирок жай маектер менен өзүн текшердик. Ошол энди үлкен аренада биринчи рет өзүн багын сынап көрөт, сол кезде өзү белгилүү болот бул. Бунун линиясы калай? Асты үстү? Бул линиясы үстүнөн чемпион Азии Аскен агабыздын бароны. Бәрекелүү. Немереси. Бул төбөт. Астынан болсо привозной канчык жанагы. Таджикстандан алып келгенбиз. Таджикстандан. Өзү канчык разведениялар? Я, өзүбүздүн ошо үйдөгү разведениялар. Алдагы убакта сиягын тек сәттилик тилейм, төбөттөрүн кубанта берсиндер. Алдагы убакта сиздерге сәттилик. Жасап жаткан жанагы жумуштарыңыз өрөлө берсин. Көрүп жатırmız элдин кошеметине бөлөнүп жүрөт экенсиздер. Алдагы убакта сиздерге сәттилик. Осы казактын төбөттөрүн өзүбүздүн жанагы казактарга көрсөтүп жүргөндөрүңүзгө сизге рахмат. Рахмат, сени колдойбуз. Алдагы убакта сиз сәттилик. Көрүп отургандарыңыздай бул төбөт осы сентябрда 3-кө келеди. 3-кө келеди. Каны бунун үстүнөн алапар. Алапардын бизде кара көз деген баласы болгон. Кайсы алапар? Легендарный алапар. Акка не Аяз агабыздын ити. Сол алапардын бул, в общем, Шахтын немереси кой бул. Ирсин агабызда болгон Шах деген иттин немереси. Астынан бул билмейм мен Чадай Басар деген иттер болгон. Аны эстимегенде шарсыздар, эстиген шарсыздар. Я, двукратный чемпион Казахстан. Я, Жаксылык деген агабыздын төбөттөрү. Марқум болуп кетти ал киши. Сонун каны. Талкоронда Гоша деген агабыздын кара кайтпас деген итинин немереси болот. Астынан шеше жагы. Кандай тестик сынакта кошулду жоспарлоот? Алдагы убакта бул төбөттө Алаш Орда 3-кө 55 кило салмакта взрослый чемпионатта өзүн багын сынайды. Бурундары кандай сынактарга катышкан? Бурундары жанагы Алаш Орда 2-де молодежкада чемпион болгон Батыр деген төбөт менен 3 раунд төбөлөшкөн 20 минуттан. Сонун өзү ау.